халыққа қолымыздан келгенше, как дәрігер ретінде, дәрігер инфекционист ретінде біраз қызмет жасадық. Талай адамның өмірін, қалай айтсам болады, сақтап қалдық деп айтсам да болады. Шынымен де қолымыздан келгенше, мүмкіншілігіміз келгенше, қолымыздан келгенше мынау коронавирусный инфекциямен күрестік. Әлі күнге дейін мінекей күресіп келе жатырмыз. Осы таңға дейін халықтың денсаулығын жақсартып, алдын алу шараларын жасап, ауыр жағдайда түскен кісілерді өте ауыр халға түспейтіндей қылып, қолдан келгенше бар мүмкіншілігімізді бүкіл қауым бойынша, инфекционный больница қауым бойынша жасадық. Адамзаттың коронавирус инфекциясы жайында білгеніне мінекей бір жылға жуық уақыт өтті. Бір жыл ішінде әлем бойынша 67 миллионнан астам адам коронавирус инфекциясына шалдықты. 1,5 миллион адам көз жұмды. Ал өз өңірімізде 6 мыңнан астам адам індеттің ілмегіне ілініп, 64 адам қайтыс болды. Мониторингке сәйкес, бір жыл ішінде 6 мыңнан астам адам індет жұқтырған. 100 мың тұрғынға шаққанда аурушаңдылық көрсеткіші 533,4-ті құрады. Және пневмонияның 1686 жағдайы анықталған. Олардың ішінде 2899 науқас симптоммен, 3174 науқас симптомсыз тіркелген. Ал 5791 азамат сауығып шықты. Өкінішке орай, бір жыл ішінде ковидан 64 өлім оқиғасы тіркелді. Қазір Жамбыл облысы жасыл аймақта. Індет жұқтыру деректері де азайды дейді мамандар. Сонымен қоса жоспар бойынша індеттің эпидемиологиялық өршуіне байланысты орын алуы мүмкін 3 сценарийге сәйкес дайындық жұмыстары жүргізілгенін айтады. Мәселен, жасыл деңгей орын алғанда жұмылдыратын төсек қоры 750-ге, оның ішінде реанимациялық төсектер 75-ке дейін ұлғайтылған. Сары деңгей орын алғанда төсек қоры 1360-қа дейін. Оның ішінен реанимациялық төсектердің саны 136-ны құрайды. Ал егер қызыл деңгей орын алған жағдайда COVID-19-бен ауыратын науқастарды емдеу үшін инфекциялық стационардағы төсек қоры жалпы 2530-а. Оның ішінде реанимациялық төсектердің саны 268-і құрайтындығын ақ халаттылар алға тартып, сақадай сай екендерін жеткізді. Жалпы Жамбыл облысында бір жыл ішінде пандемиямен күреске 5,2 миллиард теңге, материалдық базаны нығайтуға 4,2 миллиард теңге бөлінді. Бюджет бүйірінен қаралған қаржыға қажетті медициналық құрал жабдықтар толығымен алынды. Сондай-ақ қиын қыстау кезеңде қол ұшын созып көмек көрсеткен жандар да аз болмады. Мәселен, жас волонтерлар күн-түн демей үздіксіз көмек беріп, халықтың жанынан табылды. Кәсіпкерлер де қолдан келгенше қаржы жинап, аппараттар алып қол ұшын созды. Ауруханаларға үздіксіз тамақ тасыды. Әрине, бұл жақсылықтардың барлығы ел жадында мәңгі сақталмақ.